Петропавлда 28 жастағы қала тұрғыны алаяқтың арбауына түсті. Нәзік жандыны белгісіз ер азамат телефон арқылы алдап соққан. Оны сіз үй кинотеатрын ұттыңыз, енді автокөлікке қол жеткізуге мүмкіндігіңіз бар деп жалған айтып, 66 мың теңгені банк шотына аударғызып алған. Әуелі Петропавл тұрғынының смартфонына үй кинотеатрын ұтып алды деген СМС хабар келіп түскен. Мәтінінде құттықтаудан бөлек компанияның сайтына сілтеме көрсетіліпті. 28 жастағы нәзік жанды сайтты қарап шығып, кейін қажетті нөмірге қоңырау шалады. Телефонның ар жағынан белгісіз бір ер кісі қыздың шынымен де жүлде ұтып алғандығын айтады. Сондай-ақ үй кинотеатрынан бөлек автокөлікке де ие болуға мүмкіндік бар дейді. Бірақ ол үшін 5000 теңге тұратын мобильді төлем картасын сатып алып, кодын телефон арқылы айтуды сұрайды. Они вот так вот заинтриговывают людей. Алаяқтар адамдарды осылай қызықтырады екен. Үй кинотеатрын ұттыңыз, тіпті көлікке қол жеткізуге болады дегенде қатты қуанып едім. Мұндай хабарды естігенде мені алдап соққандығын сезбеппін де. Алаяқ қызға жүлдеге тігілген көлікті ұтып алу үшін алдын ала 66 мың теңге жіберуді сұрайды. Кейін бұл талапты орындаған нәзік жанды 3 күн бойы ұтыстың нәтижесін білу үшін манағы ер азаматтың нөміріне қоңырау шалады. Бірақ телефонды ешкім көтермейді. Осы сәтте ол алаяқтардың арбауына түскендігін ұғынып полицияға хабарласады. Қазір тәртіп сақшылары аталған іске қатысты тергеу жүргізуде. Сыйлықты алу үшін олар жеке счетқа ақша ауыстыруларын сұрайды. Сондықтан қала тұрғындары сондай алаяқтардан сақ болуларыңызды сұраймыз. Осы орайда өңір полицейлері тұрғындарға мұндай жалған қоңырау шалушыларға сенбеулерін ескертеді. Күдік туған жағдайда міндетті түрде полицейлерге хабарласып жағдайды түсіндіргендер абзал. Айсұлу Серғали, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.